Қолын шығарасыңдар. Ойыншық қашып кетті ма? Достар, короче, мынау ер жігіт екеуі мына бөпеге таласып, қырылып, соңында Назылшақ, маған қарашы. Назылшақ жеңді, иә? Біз мына жақта көрермен болып отырмыз, қарап. Мен стенс. Ай, ыстық қой. Ыстық па? Гуляй дедіңдер ма? Да, Опека, насақ, сән деп қойыңдар. На, опека. Сәлем, достар, қалайсыздар? Мыналар бөпесіне таласып жатыр. Мен қараймын, мен қараймын деп. Мынау жүр жүгіріп. Ей, қой, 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 қой. Қолын шығарасыңдар. Тыныш, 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 татыр. Сендер қарай аласыңдар ма өздері мына түрлеріңмен, а? А? Қой сендер, бір біреуін қолын, біреуін аяғын жұлып аласыңдар, масқара. А? Шық мына жаққа қарай, шық. Ей, Насақ, сен кетсең, мен сен күтпейсің ғой, мен қарамайсың. Мен қараймын, менің бөпем. Менің бөпем. Қоймас, бұл қыз ғой, сен менің бөпем ғой. Мені там облысы. Сен бөпең ба? Аналар қырғын соғыс болып жатыр. Менің де бөпем, менің бөпем деп. Түш, тыныш. Ей, байқаңдар. Бөпем. Тыныш, мә, мына екеуі соғыс болып жатыр. Тыныш. Алтын ау, ей! Ей, бақырмасай. Тыныш, түш. Қойсай. Ана, ей, бөпенің үстін құртасыңдар, тыныш. Мә, достар, мына үшеуі бір бірін ұрып жатыр. Болды, ей, болды, болды. Кім бөпені ойната алмайсыңдар ғой сендер мына түрлеріңмен, ей? А? Бөпем ойыншықпен, бөпем ойыншықпен ойнаған. Ой, бөпең мынандай ойыншықпен ойнамайтын шығар ол. А? Әне, мама мына ойыншықпен ойнайтын екен, жоқ, менде бар. Менде бар. Сенде де бар ма? Е, қайсысын күшті қарайсыңдар, соған берем бөпені. Мен қараймын. Мә, ана өзі ойнап кеткенше машинамен. Қайсысын күшті қарайсыңдар, соған берем бөпені. Мен, мен. Как? Вообще ойнатып отқан жоқсыңдар ғой сендер деген. Ей, ей, қой, қой, бетіне тиіп кетеді. Әне, ықылық атып қалды, масқара. Ер жігіт, сені әже шақырып жатыр ғой. Барсай. Ер жігіт, сені әже шақырып жатыр дейді. Әне, бар, бар. Бар. Ойыншық қашып кетті ма? Достар, короче, мынау ер жігіт екеуі мына бөпеге таласып, қырылып, соңында Назылшақ, маған қарашы. Назылшақ жеңді, иә? Назылшақ, таяқ жесең де жеңдің ба? Маған қарашы, кәне, ей. Маған қарашы. Назылшақ, қарашы маған. Масқара, да басың ісіп кетті ғой. Бля. Бергеш, тұршы, кәне, маған қарашы, бөпені қоя тұр. Көрсетемін. Апайға? Иә. Мына бетің кір болып қалыпты, мына қара. Вай, мына жерді қара. Мына жерің қызарып кетті. Жаңа ойыншық қайда, ұшықтап жіберейік енді. М? Жаңа екеуі таласып ойыншықты лақтырды, ойыншығы жоқ. Қаяққа ұшып кеткен білмейміз. Ол жаққа барған жоқ. Ол жақ, а, міне, міне, міне. Мәке, мен, мен. Иә. Тіпа, тіпа, ұшық, ұшық дейміз, бері кел. Ұшық, ұшық дейміз, кел. Кел, ұшық, ұшық қылайық басыңа. Ұшық, ұшық. Ұшық, ұшық. Ұшық, ұшық. Кәне басың. Басы көгеріп кетті, достар. Ужас. Бөпеге таласып басын көгертті. Бөпені ойнат енді, Назылшақ. Сен жеңдің ғой. Шылдырмаяқпен ойнат. Альпикош, сен бөпе ойнатпайсың ба? Мама. Сөйтті ма? Сөйтіп істеді ма? Бөпе? Ә деді ма? Мынау сүт түскен, мынау. А? Сүт түскен ғой. Сүт ішкен ба? Иә. Ей, ол түсінбейді ғой. Болды, болды, тиіспе. Түш, әне, жылаттыңдар, әне. Мен Достар, бізге Назышақ билеп беріп жатыр, Альфикош екеуі. Біз мына жақта көрермен болып отырмыз, қарап. Мен стенс. Тура, мататура. Билесей? Мататула. Уау, достар, қараңыздар. Назылжақ күшті билеп беріп жатыр бізге, иә? Давай, өлең айтып бер енді. Әже, әже тайымды айт. Әже, әже тайым. Ситу, ситу тайым. Әне, өзімен өзі құлап жатыр мынау. Кәне, соска беріп жатсың ба? Көпеге? Ей, қой, құсып қояр. А, сен бөпеге қарай алмайсың ғой сен. Жаңа ер жігітке беруің керек еді одан да. Сук, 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 сама. Неге? Жылама дейсің ба? Жігіт ағасы келді, иә? Менше суын алып келейін, бөпені жуындыратын. Иә ма, ер жігіт? Сен қарай тұр, мақұл ма? Не ол? Иісі күшті ма? Не болды? Иә. Біз деген татуласып алдық. Қазір енді бөпені жуындырайын деп жатырмыз. Есікті ашпа, бөпеге салқын тиіп қалады. Бөпеге мындай леген алмаппыз әлі. Барып алу керек екен. Иә, бөпе, иә. Бөпені жуындырайын деп жатырмыз. Иә, тұзға шомылдырамыз қазір бөпені. Не вот сразу. Үстіне жаралар, сондайлар шықпайтын болады. Жара құлап қалған кезде тез жазылып кететін болады бөпе ше. Тұзға шомылдырса, күшті болып жарасы тез жазылатын болады, тез өсетін болады тұзға шомылса. Бәріңді тұзға шомылдық. Ыстық па? Дұрыс қой, енді ыстық суға шомылдырады. Нені, нені ұстайсың? Гүлей дедіңдер ма? Мыналардың түрлерін көрейін. Екеуі қарап отыр, иә, бөпеге, иә? Бөпе күшті шомылып жатыр ма? Тыныш. Бөпенің басын бір көрсетті. Тыныш. Ей, тыныш, тыныш, бір бірлерді. Құлап бөпе. Әне. Әпекөз, насақ, сәлем деп қойыңдар. Әпекөз, насақ, сәлем деп қойыңдар. Сәлем де. Әпекөз, сәлем де. Әпекөз, сәлем де, сәлем де. Сәлем де, сәлем де. Анау да сәлем деп кетіп қалды. Ой, деп айналып бітті ғой.